Әрбір шаңырақта пайғамбарымыз айтылсын. Әрбір шаңырақта пайғамбарымыздың есімі айтылсын. Әрбір шаңырақта пайғамбарымыздың өмірбаяны оқылсын. Әрбір шаңырақта пайғамбарымыз сүйген пенделер айтылсын. Оны кім сүйді? Сахабалар сүйді. Сахабалар айтылсын. Сонда пайғамбарымыз жетесіз. Әрбір шаңырақта сол айтылсын. Сонда ол шаңырақта береке болады, ол шаңырақ гүлдейді, Алланың назарына түседі. Сұрағаныңыз беріледі. Қашып жүрген, сақтанып жүрген, ойбай Алла сақта деп жүрген бәле қаланың бәрі қашып кетеді. Тіл, көз, сиқыр, пықыр, анау, мынау, не бар өзі қазіргі таңда қоғамда етегін жайып кеңінен тарап кеткен. Соның бәрі қашып кетеді сізден. Уайым, жасыңызға жетпей қартайып кетпейсіз. Кім келсе үйіңізге, шаңыраққа кім кірсе, Мұхаммед кірсе болды.